Хромтау қаласында абаттандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Абаттандыру жұмыстарына саябақ, скверлерді жөндеу, аулаларды қалыпқа келтіру керек. Тақырыпты тілші тарқатсын. Аулаларда абаттандыру туралы айтар болсақ, биыл үш аулада жұмыс жүргізіледі. Олар Молдағұлова, Шиловский және Әуезов көшелерінің бойында. Қала бойынша бізде үш ауланы абаттандыру бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол жоба бойынша бізде, яғни асфальт жабындысы, балаларға арналған ойын алаңдары, стритбол, аулалардың жарықтандыруы көрсетілген жоба бойынша, яғни беседки, орны по проекту предусмотрены и асфальтированы. Хромтау бойынша үш дворды абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда Шиловский көшесін ауласын толықтай асфальттандыру жұмыстары бітті. Енді қазіргі таңда мына детский площадка, солардың бетондары құйылып жатыр. Осы алдымыздағы жетте план бойынша осы Молдағұлова көшесін дворларын асфальттандыру жұмыстары күтілді. Осы МАФ бүкіл нелері келді қазіргі таңда. Жұмыстары ана дворларда бәрі салынып келеді, ограждение. Майда басталды жұмыстар, май айында. Бұйырса сентябрьге дейін бітеді. Сонымен қатар қалада туған қала бірлестік жобасы жүзеге асып жатыр. Бұл ERG компаниясымен жасасқан меморандум аясындағы бастама. Жалпы ERG беретін қаржы негізгі проблемаларды шешуге бағытталады. Туған қала бірлестік жобасы аясында, яғни ERG компаниясы меморандумына сәйкес, яғни келісімшарт, ол 100 миллион теңгеге көрсетілген. Жалпы мұны қала салатын Хромтау жылдан жылға дам келет, әсіресе экономика және өндіріс бақытында өсім бар. Мысалы, бұйыл Қазақстан тәуелсіздігіне 10 жыл шақтасы кенейет, инвестиция көлемі 2 миллиард теңгеден асады. Бұл бастама қазба мөлшерін 7 миллион тоннаға көбейтеді. Биыл Қазақстан тәуелсіздігіне 10 жыл шақтасы кеңейет. Сонымен қатар жел электр станциясын салу бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Бұған қоса жол салу бойынша 20 жобаны жүзеге асырып жатырмыз. Ал аудан орталығы Хромтау қаласында 14 көше жөндеуден өтеді. Сонымен қатар екі спорттық кешен салып жатырмыз. Бірі Хромтау қаласында, бірі Қопа ауылында. Үш мәдениет үйінде салып жатырмыз. Бес мектеп күрделі жөндеуден өтті. Хромды өлкедегі халықтың орташа жалақысы 600 мың теңгеден асады. Бұл облыстағы орташа айлық көрсеткіші ең жоғары аудан. Айжан Ерланқызы, Зарина Удба, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.